Энди мына Нурал баурым, осы таңыршылдык деген тақырып андасында бой көтеріп болады, қызу талқыға түсіп кетеді қоғамда. Әйтеуір бұл қазақ даласында осы ислам діні келмей тұрған кезде көк тәңір дедік. Ислам діні келгеннен кейін бір Аллаға мойынсынып ислам дініне бет бұрды. Бірақ бүгінгі күнге дейін осы таңыршылдык деген жалғасып келеді, тоқтап жалғаспақ тұрмақ, өсіп өніп өркендік біледі. Кейбіреулер дабыра қылып жатыр. Жалпы осы тәңіршілдік деген не? Әңгімемізді осыдан бастайықшы. Бұл тәңіршілдік дегенді талдап айтатын болатын болсақ, қазіргі өзіміздің қоғамда, осы Қазақстанда бұлар бір бас көтеріп жатқан жайттары бар. Бұл тәңіршілдік біріншіден бұл дін емес. Мысалға айталық, дін емес. Мысалға айталық, әлемде үш дін бар деп атап айтып жатады ғой. Христиан діні, яхуди, еврей діні, одан кейін ислам діні, мұсылман, сіз бен біздің ұстанатынымыз мұсылманшылығымыз. Енді бұл діндер өз алдына дін болып есептелінеді. Не үшін? Өйткені оларға пайғамбарлар жіберілген, кітаптар жіберілген. Сол себепті бұл дін болып есептелінеді. Мысалы, біздің ислам діні не үшін дін болып есептелінеді десе, бұл біріншіден ең соңғы дін. Алдыңғы келген христиан діні болсын, яхуди діні болсын, оларды толтырып тұрушы дін. Мысал үшін жаңа Қазақстан дейміз. Мысалы, бұрынғы союздың кезіндегі заңдар қазір Қазақстанда істетілмейді. Тіпті осыдан 10 жыл бұрынғы заңдар қазір істетілмейді. Неге? Өйткені ол күшін жойды. Дәл сол секілді христиан діні, ислам діні кезінде дін болған, ал соңында ислам дінінің келуіменен олар күшін жойды. Енді жер бетіндегі бүкіл адамзат баласы осы ислам дінінің ұстануы міндеттелінген сіздерден. Ал енді мынау тәңіршілдік деген бұл анау шаманнан қалған бұрын осы Европаның өзінде мысал үшін бұрын тарихтан өткеніміз Зевс құдайы, су құдайы, күн құдайы деген құдайлар көп болған. Дәл сол секілді осы Орта Азияда да тәңіршілікті ұстанғандар болған. Ал оның қазіргі ұстанып қалғандардың ішінде мына Россиядағы чукчалар, якуттар, солар сол тәңіршілік шаманизмді әлде де ұстанады. Сосын мына монголиялықтар, монғол халқы осылар осы тәңіршілікті ұстанады. Ал енді сіз бенен бізге ислам діні 6-шы ғасырда басталғаннан кейін 8-ші ғасырда ислам діні осы Орта Азияға Қазақ даласына келе бастады. Ал енді 13-ші ғасырда Береке ханның тұсында бүтін қазақтың даласы исламданып болды дейді. Бүтін қазақ. Тіпті Қараханид дәуірінде кәдімгі өзі ислам мемлекеті болып сол кезде құрылды, дәуірледі. Енді оған не нәрсе дәлел етеміз десек, мысал үшін Шыңғыс хан қай ғасырда өмір сүрді? Шыңғыс хан келген кезде біздің Орта Азия қазақ, оның ішіндегі қазақ ислам дінін ұстанып тұрды. Ал олардың сол жаңа пұтпараздық несіменен келгеннен кейін 100 жыл бойы олардың дініне өтіп кетпей қазақ өзінің дінін ұстанып тұрды. Өзінің балалары билік құрып тұрды, 100 жыл бойы өзінің дінін ұстанып тұрды. Тіпті қандай ортада тарихи оқиғалар өтсе де атам қазақ өзінің ислам дінін ұстанып тұрған. Ал енді қазір бүйректен сирақ шығарып мынау ислам дінін, бұл арабтардың діні, біз бұрын кезінде қазақтар, сақтар тәңіршілдікті ұстанған деп отқа табынып, отты айналып, оттан сұрап жүрген, отты айналып, оттап жүргендер көбейіп кетті енді қазір, алла сақтасын. Сондықтан да бұл тәңіршілдік тіпті христиан дінінің де, яхуди, еврей дінінің де қасына, ислам дінінің қасына тұрған болсын, тұрғаны былай тұрсын, олар ислам дінінің қасында тұрмағаны былай тұрсын, христиан, яхуди дінінің де қасына салыстыруға келмейтін нәрсе. Бұны тек наным деп атасақ болады. Біздің ата бабамыз ұстанбаған таңыршылдық. Таңыршылдықты ата бабамыз ұстанбаған. Кезінде қазақия болып қалыптаспай тұра шаманның кезінде ілгері дәуірде шаманды ұстанған деген деректер бар. Бұлардың айтып жүргендер сол. Енді ақиқат келді. Не қыласың? Құран түсті, ақиқи пайғамбар келіп тұр, Құран түсіп тұр. Міне, дін деген осындай болу керек. Оларға бір сұрақ қойсақ, мысалы үшін, жақсы, бізде исламда Құран кітабы бар, христианда Інжілі бар, яхудиде Тәураты бар, яхудидің пайғамбары Мұса, христианнан Айса, біздің ислам діні ең әуелгі діндер толықтырып тұрушы ислам діні ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кітабы Құран, қиямет күнге дейін бір әріп өзгермейді. Ал сендер не нәрсені алып келесіңдер деп біз сұрақ қоя аламыз оларға. Түсіндіңіз ба?
Олар ештемейді деп айтып келеді. Иә. Мм.